Елбасы таяуда Түркістанды түлетуге баса назар аударып, оған республикалық бюджеттен бөлек еліміздің өзге өңірлерін, ұлттық компаниялар мен бизнес өкілдерін атсалысуға шақырған еді. Ежелгі дәуірден тамыр тартатын Түркістан қаласы жаңа облыстың мәртебесін алды. Осылайша түбі бір түркі халықтары үшін қастерлі атау өзінің тұғырына қайта қонды. Бұл біздің тұтастығымызды нығайтып, бірлігімізді бекемдей түсетін тарихи уақиға. Қазір облыс орталығының құрылысына біз кірістік. Егер де әр еліміздің соған атсалысып, өз архитектурасын өзінің қол ұшын беретін болса, біз өте көп риза болар едік. Елбасының тапсырмасын орындауға үкіметте мүдделі болып отыр. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев та өткен айда Түркістан облысына жасаған жұмыс сапарында барлық министрлікке тапсырманың орындалуын жеке өзі қадағалайтын қадап айтып кеткен еді. Қосымша біз көшу керек. Келешекте Қазақстанның ғана емес, бүкіл түркі жұртының рухани мәдени орталығына айналуы тиіс Түркістан енді дамудың жаңа жолына түседі. Осыдан бір жарым ай бұрын Түркістан қаласының бас жоспарын бекітуге халықаралық конкурс жарияланған болатын. Нәтижесінде 42 үміткердің 22 жобасы іріктеліпті. 42 қатысушы боламыз деген өтініш түскен, содан 22 жұмыс келіп түсті бізде. 22 жұмыстың барлығын өздеріңіз көріп отырсыздар, мына көрмеге барлығын қойылды. Бұл жерде енді критерий көп болған, мақұлданған. Негізгі бірінші талапқа сай болу керек. Екінші, істелінген жұмыстардың жаңағы өзінің жаңағы біз енді жобаны істеу үшін тапсырма береміз. Сол тапсырмаға байланысты берілген жұмыстардың барлығы орындалу керек. Экспертте мен айтып шығайын қазір. Алматы қаласының Қазгорстрой проект бас архитекторы доктор Ералиев, халықаралық эксперт жоқ, одан кейін жаңа облыста мен өзім болдым, өйткені ұйымдастыру комитетінен болғаннан кейін, және Қожамыз Сүгіровшын біз осы үшеуміз барлық талапқа сай келетіндіктерін келтіріп осы таңдап алынған 9 жұмыс. Түркістанды түлетуге облыстан сайланған депутаттар да мүдделі болуы тиіс. Осы мақсатта Жансейіт Хансейітұлы халық қалауларының басын әдейі қосып отыр. Бастаманы жатырқамай қайта қолдай кеткендердің бірі South Oil мұнай компаниясының президенті, облыстық мәслихаттың депутаты Сержан Сейтжанов. Түркістанға риксіз 5 жұлдызды қонақ үйін салып беретін болса, ал хатшы Қайрат Балабиев те фитнес орталық салуға ниетті. Жаңа қарқынмен, жаңа күшпен жұмыс жасауға құлшыныс білдірген жиынға қатысушылар аймақ басшысын бірауыздан қолдады. 99 жылдан бері, 19-20 жыл болды, облыстық мәслихаттың депутат болғаным. Оған 2 жылдан бастап Түркістанның 1,5 жылдығына бір кісіде атсалыстым. Бүгін облыстың әкімі Жансейіт Хансейітұлы, облыстың мәслихаттың депутаттарын, қала ауданының мәслихаты депутаттарын үлкен жиын жасады. Сол жерде ортаға ой тастады. Кім қандай үлес қосады деп. Қасиетті қала, елбасы сонда шешім шығарды, өте құптайтын тірлік. Сол себептен енді мына істелген сауап тірлік айтылмайды дейді қазақта. Менде сала көп, менде оқу да бар, менде мал шаруашылық та бар, құрылыс саласы да бар, менде жан жақты. Сол себептен бір кісі атсалысып келгем и саламда и бәрін соған шақырамын. Бұл бар жоғы ауданның орталық қала, кішкентай қала тұрғын. Енді облыс орталығы болды, бұған мыңдаған нәрсе керек. Мұны қайсысын айтуға болады? Сол себептен мынау қолға берілді қағаз, отырып бала шағамен ойласып бір кісіге атсалысамыз. Рабиға Бақытжанқызы, Нұркен Жалбиев, Нар Ньюс.